Анамызды еске аламыз аяулы, көңіліміз бүгін біздің қаяулы. Сағынышты өрнөкті өлеңмен, өлең сөзге болсақ дағы жаяулы. Ана, анашым, өтсеңізде өмірден, нұрлы бейнеңіз кетпес мәңгі көңілден. Ұл қыздарың еске алып әрдайым, сағыныштың жасы менен егілген. Мейірім дедің, көпшіледің анашым, дұға көйде, ақылшым да, данашым, еш адамға анасындай болмайдау, жаратушыдан кейінгі панашын. Жіпке тізген маржандай ғып өрнөктеп, тарих ұрпақтарға бермек деп, өмір жолын дастан қылып айтушы ет, балаға қыл, өнегемен келмек деп. Отиярда ашып өмір есігін, Нұржихан деп қойып тата бесімін, жалғыз қызды өсірген соң ұлдай ғып, ер мінезде дарыпты тауып шешімін. Балалық шағы өтіпті баршылықта, көрмепті жоқшылықта, таршылықта, кең пейілді болғанау сол себепті, көпшіл болуды санаған аршылдыққа. 17-ден жаңасқан жас шағында, кездесіп махаббаттың бас бағында, өзіңді сұлу анамызды алып қашып, әкеміздей сері жігіт қас қағымда. Сол махаббат жемісіміз 6 бала, екі жақтап бізді жеткізді барын сала, ұлды яға қондырды қызды яға, бәріміз балалы шағалымыз, шүкір Алла. Әкемізді патшасындай санаушы еді, жағасына кір шалдыртпай қараушы еді, мұндай күйеу маған ғана бұйырған деп, бойы сынып бар қыласын арнаушы еді. Алла сүйген құлдарына берер сынақ, қартайғанында дерт шалды қатты қинап, дін ғалымдарының өздері арман еткен, оразада жан тапсырды бойын жинап. Бөленіңіз о дүниенің бақытына, жаратушымыз алсын рақымына, пайғамбарымыз шапағаты нәсіп болып, 8 жәннат күтіп алсын ақыретінде. Анамыз жарықтық, ақ жарқын, кең пейілді, көпшіл, қонақ жай адам ет. Тіршіліктегі бар істі өзі дөңгелетіп отырса да, әкемізсіз сөз бастамайтын ет. Үнемі бірінші орында марқұм әкемізді қойып отыратын. Ол кісінің жағасын кірлетпей, бар жағдайын жасап, сал серідей баптаушы ет. Екінші орынға тағы да өзін емес, өмірі бала шағам деп өтті. Бала кезімізде отбасы ансамблін құруға мұрындық болып, әрқайсымыз түрлі аспапта ойнап, сахнада өнерде көрсеткеніміз, сол өнерге ғашық әкеміз бен анамыздың арқасы еді. Сахналық киімімізді де таңға дейін отырып, өзі әсемдетіп тігуші еді жарықтық. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, үлкен қалаға жіберіп, оқытып, тоқытып, бір-бір үйлі қылып, немере, шөбере сүйді. Аллаға сансыз шүкір. Шаңырағымыздан қашанда қонақ үзілмейтін, бір жағынан берекелі қылып дастарханын жайнатып отырса, екінші жағынан өзі баптап өнерге баулып өсірген біздерге ән салдырып, әкеміз ән айтып, ән көңілдің ажары деп керемет көңіл күймен, ағайын туыс бауырмен думандатып жүруші еді. Жаратқан жаппар ем көтер алатын құлдарына ғана сынақ берген ғой. Соңғы жылдары денсаулығы сыр беріп, Алладан медет сұрадық. Ол дертке де мойымай, бойын тіктеп ұстап, Алладан үнемі кеңшілігіңді бере көр деп тілеген анамыз, айлардың сұлтаны қасиетті Рамазан айында дүние салды. Оны да Алла бар пендесіне бұйыртпас. Өмір сыйлаған, мәпелеген ұл қыздарын жеткізіп өсірген, мақсаттарына жеткізген, жан жағымызға жылу шашуды үйретіп, жылы сөзін аямаған жанашырларымыз, марқұм анамыз бен әкеміздің рухына ұрпақтары бүгін ас беріп, Құран бағыштайды. Алла рухтарын шат-шадыман етіп, жәннаттың төрінен орын бергей. Көпшілік, ағайын туыс, құда жекжат, подружкам
бала күннен өскен нағашы жұртым, барлықтарыңа рахмет. Алтын уақыттарыңды бөліп келіп бізге көмектесіп жатқандарыңа көп рахмет. Шалым енді сері десе сері, әнші десе әнші, ешкімде жоқ еді ондай. Менде ғана еді. Бірақ 75 жасқа келіп қайтты, 50 жыл бірге өмір сүрдік. Жақсы тоймен өтті күніміз, әнмен тоймен өтті күніміз. Тәуба Құдайға мың қатты шүкір. Келген қадамдарыңыз сауапқа жазылсын, үйлеріңізде той болсын, бала шағаларыңыздың қызығын Тоғыз ай 10 күн толғайды, өмірге мені жолдайды. Алты қат аспан астында анамдай адал болмайды, анамдай адам болмайды. Жалғызым жаным жан апам, мақтада мамығалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар. Анаңдай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар. Періштең болып қорғайды, пештей болып орнайды. Жеті қат жердің үстінде анамдай жылу болмайды, анамдай сұлу болмайды. Жалғызым жаным жан апам, мақтада мамығалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар. Анаңдай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар. Анаң сол қайғы, ақ жүзін әжім торлайды. Жүрексіз адам болса да баласыз ана болмайды, анасыз бала болмайды. Жалғызым жаным жан апам, мақтада мамығалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар. Анаңдай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар. Жалғызым жаным жан апам, мақтада мамығалақан. Ананың жаны бос тұрғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар. Анаңдай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар. Анаңдай сұлу адамза жұмақ жақта да жоқ шығар.